Қайырлы күн, студенттер! Бүгін біз сіздермен мектеп жасына дейінгі балаларды еңбекке баулу пәні бойынша курсымызды бастаймыз. Дәрісіміздің тақырыбы – мүсіннің оқыту әдіс тәсілдері. Қарастыратын сұрақтарымыз – мүсін бейнелеу өнерінің бір түрі ретінде, мүсіннің мәнерлі құралдары мен тәсілдері, модельдеу түсінігі, модельдеудің классификациясы, пластилинмен жұмыс істеу ерекшеліктері. Екінші мүсіннің түрлері, мүсін сабағын ұйымдастыруға арналған құралдар мен материалдар. Үшінші мүсін түрлері, дөңгелек пішіндер мен модельдеу, рельефті модельдеу, мәндік, сәндік, күрделі жаңағы модельдеу. Модельдеудің негізгі әдістері конструктивті мүсіндік, біріктірілген мүсіндеу. Пішіндердің негізгі әдістері домалату, тегістеу, иілу, созу, басу, тарту, бұрау, шымшу, жиектерін бүгу. Модельдеу әдістері пластилинмен кескіндеме, тырнау, сақиналардан модельдеу, пластиналардан модельдеу, қалыптау, басып шығару. Мүсіндеу көркем өнердің бір түрі. Мүсін кеңістікте жан-жақты бейнеленген, сомдалған көркем шығарма. Мүсінді скульптура деп атайды. Ол сөзді ең алғаш ежелгі римдіктер ойластырып шығарған. Скульпта деген латын тілінен кесу, қашау деген мағынаны білдіреді. Мүсіндеудің негізгі бөлімі адам. Мүсіндеудің түрлері жұмыр және рельеф болып бөлінеді. Жұмыр мүсіндеу үш өлшемнен тұрады. Олар кеңдік, биіктік, жуандық. Шығармашылығымызды айтамыз. Рельеф мүсіндеу өнерін кең тараған түрі. Рельеф дегеніміз тек бір жағынан қарағанда жазықтық бетіне жақсы көрінетін мүсінді айтамыз. Мүсінші деп саз балшықтан қашап жасайтын адамды айтады. Мүсіндеу техникасы – жапсыру, ою шекіме, металдан құйып жасау. Мүсін әр түрлі материалдан, фарфордан, ағаштан, сүйектен, тастан түрлі түсті болып жасалады. Мектеп жасына дейінгі балаларды затты білу үшін оның кейбір жалпы белгілері ғана жеткілікті. Мүсіндеу алдындағы затты белсенді зерттеу балалардың сезімдік тәжірибесін ұйымдастырудың педагогикалық әдісі. Бұл кезеңде шартты түрде бірнеше кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезең – бұл затты қабылдауды ұйымдастыру. Ол жоғары нүктеден бастап төмен қарай негізгі сипап сызықтар бойынша саусақтармен көздің бір қалыпты және үздіксіз қозғалысы. Зат әр дайым белгілі бір күйде тұрады. Яғни сол қолмен затты ұстап тұрады, оң қолмен оны зерттейді. Зат столдың қозғалысыз тұра алады. Екінші кезең – затты қолмен және көзқараспен зерттеу. Оның негізгі бөлшектері саралаумен және олардың қасиеттерін анықтаумен анықталады. Саусақтың қозғалысы тереңделеді, яғни бөліктердің кеңістіктері өзара қатынасын анықтайды. Үшінші кезең – заттың ең ұсақ бөліктерін көрсету және олардың формаларын көлемін негізгі бөліктен қарағанда кеңістіктегі орнын анықтау болып табылады.